Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 7-ші сынып, 1-де 9-ші сеп, алгебра, мектеп баспасы. Амалдарды орындаңдар делінген, орындап көрейік. 1-шісі 5-тің 2 дәрежесі азайтылған 200. 1-ші дәреже орындалады. 5-тің 2 дәрежесі дегеніміз 5 көбейту 5 деген сөз. 5-ті 5-ке көбейтсек 25, 25-тен 200-ді азайтсақ, оң сан мен теріс санның қосындысы модуль үлкеннен модуль кішісін азайтып, модуль үлкенін таңбасын қоямыз. Бұл жерде модуль үлкен дегеніміз минус 200-дің модулі, 200, 25-тен үлкен, демек теріс сан шығады. 200-ден 25-ті азайтып жазамыз. Сонда жауабы минус 175 болады. Екінші себебі 13 минус 3-тің 3 дәрежесі. 13-ті жазамыз, және 3-тің 3 дәрежесі дегеніміз 3-ті өз-өзіне 3 рет көбейтеміз. 13 3-ті өз-өзіне 3 рет көбейтсек 27. Сонымен 27-тен 13-ті азайтып, алдына минустан басын қоямыз. 27-тен 13-ті азайтсақ минус 14 болады, демек жауабы. Келесі үшінші есеп. 20 қосылған 2-нің 6 дәрежесі. Сонымен 20 қосылған 2-нің 6 дәрежесі дегеніміз 2-ні 6 рет көбейтуіміз керек. 20 қосу 2-ні 6 рет өз-өзіне көбейтсек, 3 рет көбейтсек 8, 3 рет көбейтсек 8, 8-8-ім 64. Қоссақ 84 болады. Және 4-шісі 2-нің 4 дәрежесі азайтылған 3-тің 2 дәрежесі. Сонымен 2-нің 4 дәрежесі дегеніміз 2-ні 4 рет көбейтуіміз керек. Азайтылған 3-тің 2 дәрежесі 3-ті өз-өзіне 2 рет көбейтеміз. Сонымен 2-нің 4 дәрежесі 2-2-4, 2-2-4, 4-4-ның 16 болады. 3-3-ің 9, 7 болады. Сонымен амалдарды орындадық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.